Қазіргі уақытта жас өспірімдердің арасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу өзекті мәселе. Биыл Ақмола облысында ереже бұзған 120-дан астам жас өспірім тіркелді. Жалпы өңір бойынша 350-ге жуық бала есепте тұр. Теперь доверенность халай жіберуге ма? Да, қызым тұрған жібереді. Жоқ, тамақтан. Фото жібереді. Өзі біледі. Ювеналды полиция инспекторлары үнемі ата-аналар және оқушылармен жүйелі түрде кездесулер өткізіп, еліміздегі заң нормаларын түсіндіреді. Әрі түнгі мезгілде жүретін жеткіншектерді бақылауға алып, олармен жұмыс жүргізеді. Рейдтік іс-шаралар күн сайын жүргізіледі. Сағат 22:00-ден кейін біз ойын сауық мекемелерін тексереміз. Егер де ойын сауық мекемелерінде кәмелеттік жасқа толмағандар анықталса, олардың заңды өкілдеріне заң жүзінде хаттама толтырамыз. Сонымен қатар сағат 23:00-ден кейін тұрғын үйден тыс жерде заңды өкілдерінсіз жүрген кәмелетке толмағандарды анықтаймыз. Түнделетіп көше кезіп жүргендердің ата-анасына алдымен ескерту жасалады. Егер құқық бұзушылық бір жыл ішінде қайталанса, үш айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Ал ата-анасы ауылдан немесе басқа қалада тұрса, кәмелетке толмаған баласын қараусыз қалдырмай, сенімхат арқылы үлкендерге тапсыру керек. Сенімхаты жоқ туысқандар бала үшін жауап бере алмайды. Лаура Дәулетбек, Алиша Шакубаев, Көкше, ақпарат.